Арман Оразбайлы, партия әшілік іріктеу праймериз мәжіліс мәслихат депутаттығына кандидаттарды сараптауға мүмкіндік берді. Ең үздіктерді таңдадыңыздар ма? Себебі әділ өтпейді дегендер болды. Соларға не айтасыздар? Жалпы ондай фактілер өздеріңіз тіркедіңіздер ме? Әлеуметтік желілер, интернетте болып жатқан мәселелер, мақалаларды жеті қадағалап отырмыз ғой. Солардың бәрін осы праймериз туралы айтылған пікірлердің бәрін сараптайтын болсақ, жаңағы дұрыс болмады ау әттеген ай дегендердің үлесі не бәрі 3%. Енді өзіңіз ойлаңызшы, 11 мың адам қатысты, әр адамның жанында кем дегенде бір-бірден бақылаушы болды. Оның ар жағында жаңа туған туысы, әке шешесі, жұбайы деген сияқты бар. Сонымен қатар 662 мыңнан астам партиялас дауыс берді. Бұл, егер бәрін қосатын болсаңыз, бұл миллион бәленшеден астам. Дұрыс па? Осылардың, осыншама адамның ішінен не бәрі жаңағы бірлі жарым азаматтың осындай жаңағы пікір білдіруі, оның өзінде жартысынан көбісі көбіне эмоция. Осындайды, осындай еді деген сияқты. Негізінен осы праймериздің барысында, әсіресе мынау дауыс беру күндері 30-дан астам шағым келіп түсті. Партияның о баста өзінің алдына қойған мақсаты, елбасының тапсырмасы сондай болды, барынша әділ өткізу. Осы мақсатты іске асыру жолында біз кез келген шағымды біздің партияның бақылаушы органы, партиялық бақылау комиссиясы, комитеті дейміз ғой. Солар өте мұқият және шұғылары да қарауға тырысты. Жаңа келіп түскен 30 шағымның ішінен жаңа 7 бірдей қатысушы сол күндері алынып тасталды. Жаңағы жеңіп шыққан азаматтар барлығы партиялық тізімге ене ме? Әрі қарай қандай процедура? Енді біз ең алдымен праймеризге қатысқан 11 мыңға жуық азаматтың рейтингісін анықтадық. Келесі этаптағы шешімдер, яғни партиялық тізімді жасақтау, осы рейтингілік көрсеткіштерге тікелей байланысты болды. Яғни осы жерде үздігі аталғандар мәжіліске үміткерлерді анықтайтын жаңа конференцияның кезінде болатын пікірталасқа қатысу құқығына ие болады. Сонымен қатар облысқа депутат болуға үміткерлердің облыстық мәслихаттарға депутат болуға үміткерлердің тізімін анықтау процестеріне қатысуға мүмкіндік алады. Сондықтан ең үздіктерді анықтадық және ол үздіктер әрі қарай праймериз барысында әрі қарай жылжуға мүмкіндігі бар деп толық айтыламыз. Әлия Әбсеметова деген 9 баланың анасы, сіздің әріптесіңіз журналист. Сол кісі мен Алматы облысының Жамбыл ауданынан түсті, қатысты. Сол жерде жеңіске жетті. Сол облыс бойынша. Енді келесі этапқа өтті. Праймериз Нұр Отанға не берді және не береді? Праймериз Нұр Отанға ең бірінші жаңаруды берді. Партия өзінің құрамына бұрынғы депутаттарын қайтадан алып келіп жатырмыз деген бір кереғар пікір қалыптастыру үстінде ғой. Мәселен, осы жолғы праймеризге 1400-ден астам түрлі дәрежедегі мәслихат депутаттары қатысқан болса, солардың ішіндегі 213-і бүгінгі таңда праймериздің келесі этапына өтпей қалды. Алдымызда әлі этаптар бар, ол жерден де мысалы өтпеуі мүмкін кейбіреулерінің. Сонымен қатар 500-ден астам адам бұған дейін партия қатарында болмаған қатардағы қарапайым азаматтар, ешқандай басшылық қызметте жоқ. Бұл енді кәдімгі волонтерлар, қарапайым ұстаздар, қарапайым қатардағы дәрігерлер, қарапайым түрлі кәсіпорындардағы жұмыскерлер, орта буын инженерлік құрам деген сияқты. Бұлар партияның қатарын толықтырды. Бұлар жаңа өздерінің қолында билігі болмаса да, елге ықпалы бар, елге сөз ететін азаматтар деген сөз. Белсенді азаматтар деген сөз, иә. Сондықтан праймериз ең алдымен партияға оның депутаттық құрамының жаңартуына мүмкіндік жасады. Бір. Екіншіден, осындай ұланғайыр доданы өткізудің арқасында біз елімізде саяси мәдениетті өзгертуге жағдай жасадық деп ойлаймын. Үшіншіден, демократиялық үрдіс қалыптасты. Енді менің ойымша болашақта болатын сайлаудың қарсаңында халық енді праймериз қайда, ол неге өтпейді деп талап ететін болады деп ойлаймыз біз. Арман Оразбайұлы, комментарийіңізге рахмет, сәттілік тілеймін. Рахмет сізге.